Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер, бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар, студияда Арман Кенжебек. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарына назар салайық. Қарағандыда орталық коммуникациялар қызметі өз жұмысын бастады. Орталықта алғашқы болып облыс әкімі тілшілермен кездесу өткізді. Қарағандыда тауарды ақшаға емес, алғыс айтып алатын жаңа дүкен ашылды. Көпбалалы және аз қамтылған отбасыларға арналған жаңа дүкен туралы бүгінгі топтамада. Жаңалықтарымызды рет-ретімен тарқатайық. 17 ақпаннан бастап Қарағандыда орталық коммуникациялар қызметі өз жұмысын бастады. Жаңа баспасөз орталығында алғашқы болып аймақ басшысы Нұрмұхамет Әбдібеков тілшілермен кездесті. Брифингтің эстафетасын өз қолына алған басшы журналистердің сан түрлі сауалына жауап берді. Маңызды басқосу жиынына біздің де тілшілеріміз қатысып қайтты. Бір сағатқа созылған тікелей эфирде облыс әкімі қалам ұстаған тілшілердің ғана емес, тұтас бір өңірдің толғандырған талай мәселесінің бетін ашты. Қойылған сұрақтарға іліп алар ілкімді жауап табылды. Мәселен, республикалық Айқын газетінің облыстық тілшісі Ләззат Қожахметова Қарағанды қаласы республика бойынша Абай Құнанбаев атындағы көшесі жоқ жалғыз қала. Ұлт зиялыларына көше аттарын беру мәселесі тоқтап тұр дей келе, бұл жағдайдың қашан шешілетінін сұрады. Абай атамыздың әрине, қай жағынан алсақ та ол дұрыс. Оны қазір мысалына осы салынған тиім қашан ажырылады, содан бастап осы мәселе қолға алып, біз үкіметке шығып осы мәселені қарастыратын боламыз. Сондай ақ тілшілер қауымының көпшілігі құрылысы аяқталмай қалған нысандарды нысан қалды. Майқұдықтағы спорт кешенінің жұмысын басшылық келер жылы бітіреміз деп уәде берді. Ал Абай қаласындағы бассейн құрылысының тоқтап қалуына қаржының жоқтығы қолбайлау болып отыр дейді облыс әкімі. Әзірге кешен жұмысы бастапқы сатыда тұр. Толықтай бітіруге бюджет қаржысы аздық еткен. Сондай ақ соңғы 2 жылда қанша балабақша мен емхананың салынғанын санап берген аймақ басшысы Ерубаев көшесінде орналасқан 30 жыл бойы жөндеу көрмеген облыс емхананың да жай күйіне тоқталып өтті. Ал әдебиет айдынында қалам тербеп жүргендер облыста 30-40-қа жуық ақындар мен 10 шақты жазушылар одағының мүшесі бар. Соларға жылына бір рет шәкіртақы тағайындалса деген тілек айтты. Бұл жағдан енді өздеріңіз білетіндей бізде тиісті сыйлықтар бар. Көбісі әрине ана мысалы мына қайнар аталатын біздің сыйлықтарымыз бар. Егер де мына ол аз деп көрінетін болып отса, біз қарастырайық, мүмкін оны кеңейтеміз, 15 емес, мысалы 16 номинация жасайық керек болып отса. Аймақ басшысы өңірдің әлеуметтік-экономикалық дамуына, денсаулық сақтау мен білім беру секілді салалары және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы мен қоғамдық көлік тасымалына қатысты әртүрлі сипаттағы сауалдарға жауап берді. Әрине, бұл ашық алаңдағы кездесуде көктемгі су тасқынына дайындықтың қаншалықты жүргізіліп жатқаны да бір шетте қалмады. Өткен жылдардың нәтижелерін ескере отырып, соңы қайғылы жағдайға ұшыратпайтын іс-шаралар жоспары бекітілді деді әкім. Осы жоспарға сәйкес қазір жұмыстар жүргізілуде. Алдағы уақытта облысымыздағы түрлі сала басшылары да осы орталық коммуникациялар қызметінде бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдерімен кездесу өткізіп, сұрақтарына жауап беретін болады. Меруерт Балкеева, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында мемлекеттік бағдарламалар аясында жалпы құны 6,5 миллиард теңге болатын 13 жоба іске қосылатын болады. Облыс әкімшілігінде өткен үйлестіру кеңесінің отырысында азық-түлік өнімін өндіру, жүк тасымалдау, құрылыс материалдары өндірісі бағытындағы бизнес жобалар мақұлданып, несиелеуге байланысты қолдау көрсетілді. Облыс басшысы Нұрмұхамет Әбдібеков жобалардың таныстырылымынан бұрын индустриализация картасына енгізілген өзгерістерге назар аударды. Облыстық өнеркәсіп және индустриялды-инновациялық даму басқармасының басшысы Төлеген Егенбаев аталған бағдарлама бойынша бекітілген өзгерістерді атады. Кәсіпкерлік кодексінде индустриализация мен аймақтарды қолдау картасына өзгерістер енгізілді. Мысалға, картаның құрамында бар жобалар түзетілсе, солардың бірі Ажиев жеке кәсіпкерлігі өз атауын басқаша өзгертті. Оның құжаттардағы атауы өзгерсе де, картадағы жобасы қала береді. Бүгін біз осыған байланысты нақты шешімдер шығаруымыз керек. Бизнесті қолдаудың дағдарысқа қарсы шарасы бойынша ұлттық қордан бірнеше компанияға айналмалы қаржыны толтыру үшін несиелеуге субсидия беру туралы шешім шығарылды. Азық-түлік өндірісі саласынан Евразиан Фудс, Ақжайық 2011, Сұңқар ЕКА астық компанияларымен қатар темір-бетонды өнімдер шығаратын Қазтрансметал кәсіпорнына қолдау көрсетіледі. Мұнымен қоса жиында берілген субсидияларды тиімді пайдаланбағандар мен келісімді тоқтату шешімі қабылданып, нәтижелі жұмыс жасаған ұйымдардың жобаларына субсидиялау келісімі ұлғайтылды. Мы получили доход.
Біздің кәсіпорынның кірісі 50 миллион теңгеге жетті. Жаңадан 40-тан астам жұмыс орнын аштық. Ал несиенің қалдығы небәрі 70 миллионды құрайды. Соған байланысты несиелеуді ұлғайтуды сұраймыз. Үйлестіру кеңесінің мүшелері Жезқазған қаласындағы темірбетонды өнімдер өндіретін кәсіпорынның өндіріске қажетті құрылғыны алу жобасын мақұлдады. Самға компаниясына өз тұтынушыларын аталған өніммен қамтамасыз ету үшін несиелеудің жеңілдетілген түрі беріледі. Сонымен қатар әріптестік бағдарламасы арқылы Қазақмыс корпорациясы аталған зауытқа қажетті жабдықты орнату үшін арнайы жер бөлген. Осыған орай 70-ке жуық жұмыс орнын сақтап қалып, жаңадан 10 орнын ашу мүмкіндігі пайда болды. Мұнымен қатар Приозерск қаласы маңындағы Балқаш көлінің жағасында гранит қонақжай кешенін салу жобасы да мемлекеттік қолдауға ие болды. Нұрлат Қонысбай, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аздаған жарнамалық үзілістен кейін жаңалықтарымызды жалғастыратын боламыз. Екінші бөлімін жіберіп алмаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюн сауда белгілерімен. Галвин А классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берік. Сапаны бағалайтындар үшін. Хабарымызды жалғастырамыз. Қарағандыда Рахмет атаулы дүкен ашылды. Басты ерекшелігі мұнда қойылған заттарды ақшаға емес, алғыс айтып қана алуға болады. Дүкен негізінен көппалалы және аз қамтылған отбасыларға арналған. Сөреге қойылған тауарларды қаламыздың қайырымды тұрғындары әкелетін көрінеді. Мұнда келушілердің дүкен қожайындарына алғыстан басқа айтары жоқ. Рахмет дүкенінің тұтынушыларына қойылатын жалғыз ғана шарт ақ төлеудің орнына ақ тілегін жаудырып рахмет айтса болғаны. Әсия Есмұқанова 7 бала тәрбиелеп өсіріп отыр. Әсияның айлығы балаларын тамақтандырып киіндіруге жете бермейді. Бүгінде үлкен 12-де, ең кішісі 2 жаста. Енді рахмет дүкеніне келіп, өзіне қажетті заттарды алғысын айтып тегін ала алады. Балаларыма жиде жылы киімдер алдым. Қазір бәрі қымбат. Ал 35 мың теңге айлығына ештеңе сатып та ала алмайсың. Бұл кісілер маған бұрын да көмектескен, басқаларға да көмектесіп келеді. Кім не берсе, соны аламын. Балаларымның қажетіне жараса болды. Бұл жобада ешқандай коммерциялық мүдде ескерілмеген. Кімде кім тұрмыстық заттарға мұқтаж, дүкендегі тауарлар да соларға беріледі. Мұнда киімдер, ойыншықтар, түрлі тұрмыстық бұйымдар үлестіріледі. Аталмыш шара Қарағандыда алғаш рет аймақтық іскер әйелдер кеңесінің облыстық филиалының бастамасымен қолға алынған. Эта программа. Бұл бағдарлама қала тұрғындарының материалдық жағдайына сәл де болса көмектеседі деп ойлаймын. Егер мүмкіндік болып тұрса, игі істерді неге жасамасқа? Дүкен жұмыс істеп жатыр. Қайырымды адамдар көмектесеміз десе де, мұқтаж жандар заттар аламыз десе де, есігіміз ашық. Дүкеннің салтанатты түрде ресми ашылуы болған жоқ. Дегенмен халықтың жағдайына қарап жұмысын бастап кеткен. Қазақстанда мұндай сауда орны Семей қаласында ашылған. Қарағанды тегін дүкенді ашқан екінші қала. Бұл жоба жүйелі түрде жүзеге асса, алдағы уақытта шараясы кеңейе түспек. Рахмет дүкенінің мекенжайы Ермеков көшесі 3-ші үй. Дүйсенбі мен бейсенбі күндерінен басқа сағат таңертеңгі 11-ден кешкі 4-ке дейін жұмыс істейді. Жаңабек Нарыф, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Нәсібін жеке кәсіптен тапқысы келетін жастар көп болғанымен, іс жүргізгенде қиналатындар жетерлік. Нұр Отан партиясының облыстық филиалы кәсіпкерлерге қамқорлық акциясын өткізді. Шараға екінші деңгейлі банктер мен даму қорының өкілдері қатысты. Мамандар жеке бизнесін бастаушыларға кеңес берді. Жас кәсіпкерлер бизнесін бастағанда кәсібінің қыр-сырын түсінбеу, сұранысты ескермеу, мемлекет тарапынан көрсетілетін көмектер жайында білмеу сияқты келеңсіздіктер көптеп кездеседі. Оған қоса салық төлеу, жалға алуда қаржылық қиындықтар мен әкімшілік кедергілер де жетерлік. Сымбат Аубакирова Қарағанды экономикалық университетінде оқиды. Болашақта сән салонын ашып, жеке кәсіпкер болмақшы. Мұнда мамандардан тегін кеңес алу үшін келген. Жастарға қандай көмек көрсетілетінін біліп, қандай гранттар бөлінетінін, қандай мемлекеттік бағдарламалар бар екенін біліп, өзіме деген көптеген пайдалы мағлұмат алам. Де мысалға мен бизнес план жасап, өзім алып келіп, мысалға грант ойналатын кезде алып келсем, егер де мен грант ұтып алатын болсам, әрине ол маған үлкен көмек болады. Акция еліміздің барлық аймағында ұйымдастырылуда. Нұр Отан партиясы облыстық филиалының кеңсесінде жас кәсіпкерлерді қабылдау болатыны көпшілікке әлеуметтік желі арқылы хабарланған. Бұл шараның басты мақсаты орта және шағын бизнес өкілдеріне қажетті ақпараттарды, сондай ақ өзекті сұрақтарына құзыретті жауаптар мен кеңестер алу үшін мүмкіндік береді.
Елімізде бизнесті дамытуға және банктерден несие алу жеңілдетуге байланысты заңға жаңадан өзгерістер енгізілген. Сонымен қатар кәсіпкерлерді оқыту, шағын және орта бизнестің жоспарымен өркендеуіне жағдай жасау шаралары қарастырылған. Осы бағдарламалар жайында келген жастарға кеңес берілді. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында тағы бір браконьерлік қылмыс фактісі тіркелді. Ағымдағы жылдың 13 ақпанында Соналы Киевка тас жолында өсімдік және жануарлар әлемін күзету бойынша Нұра ауданының ішкі істер органының жергілікті полиция қызметі, табиғатты қорғау полиция өкілдері мен Охотзоопром мамандарының рейдтік іс-шарасы барысында УАЗ және Нива автокөліктері тоқтатылды. Автокөліктің салонын тексеру барысында қапқа салынған 3 сайғақ еті табылды. Оқиға орнына Нұра аудандық ішкі істер органының жедел тергеу тобы шақырылып, қарулар, оқтар, қарда жүретін көлік пен қаптардағы сайғақтардың еті тәркіленді. Заң бұзушыларға қатысты Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексі заңсыз аңаулау бабы бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде. Қарағанды облысы ішкі істер департаментінің табиғат қорғау полиция қызметкерлері Охотзоопром өндірістік бірлестігімен біріккен іс-шара рейд кезінде Нұра ауданының Соналы ауыл мекенінің маңынан заңсыз аңаулаған аңшыларды ұстады. Тергеу амалы кезінде олардан тәлкіленіп алынды 4 мылтық, аңшылық мылтық, 1 қар шанасы, олардың мініп жүрген көліктері тәркіленіп алынды. Қаламызда қаңтар айында ғана 12 жол көлік оқиғасы орын алып, салдарынан 2 адам мерт болды. 10 жолаушы әртүрлі деңгейдегі жарақат алған. Жол жүру ережелерін бұзу фактілерін анықтау мақсатында шаһарымызда қауіпсіз жол республикалық апаттың алдын алу шарасы өтуде. Қалалық ішкі істер басқармасының жеке құрамы бірнеше күн бойы жол көлік оқиғаларына әкеп соқтыратын өрескел ереже бұзушылықтарды анықтады. Жеңіл көлік жүргізушілерімен қатар қоғамдық көлікті тізгіндегендердің тарапына жасалынатын тәртіп бұзушылықтар да қадағалады. Жол патрульдік полиция қызметкерлері алғашқы күннің өзінде 695 жол жүру ережесін бұзу оқиғасын тіркеген. Оның ішінде 19 жүргізуші мас күйінде ұсталған, 62 жылдамдықты арттыру фактісі, 87 адам сақтық белдігін тақпаса, 61 жүргізуші көлік тізгінінде отырып ұялы телефонмен сөйлескен. Тіпті бір көлік иесінің жалған мемлекеттік тіркеу нөмірімен жүргендігі анықталды. 13 жүргізуші жаяу жүргіншіні өткізбесе, 115 жаяу жолаушы рұқсат етілмеген жерден жолды кесіп өткен үшін жауапкершілікке тартылды. Бұдан бөлек біздің қызметкерлер жедел басқару орталығының операторларымен бірлесе сақтық белдігін тақпаған жүргізушілерді анықтауда. Біздің операторлар бейнебақылау камералары арқылы жол ережесін бұзушыларды анықтап полиция қызметкерлеріне хабарлайды. Полиция қызметкерлерін көрген көптеген көлік жүргізушісі белгі тағып алып, тәртіп бұзғандарын мойындамай қояды. Дегенмен орталықта сақталған бейнежазбаның көмегімен олар жауапкершілікке тартылады. Өзге де жаңалықтар жөнінде, Абайдың ұлы мұрасы әлемдік және рухани кеңістікте. Дәл осындай тақырыппен Болашақ академиясында ашық сабақ өткізілді. Студенттер Абай шығармаларын өзге тілдерде оқып, әндерін орындады. Мұнымен қоса оларға қазақтың бас ақыны көтерген мәселелер турасында дәрістер оқылды. Ашық сабақ аталған оқу орнының қазақ тілі мен әдебиеті кафедрасының ұйымдастыруымен өтті. Орынгүл Әділ Болашақ академиясының 3-ші курс студенті, Қытайдың Құлжа қаласында мектеп бітіргеннен кейін атамекеніне оралыпты. Оның сөзінше аспан асты елде Абай шығармаларымен жақсы таныс. Тіпті Гауман есімді Қытай ақыны Абай Құнанбайұлының туындыларын жіті зерттеп, арна өлең шығарыпты. Тасмин ғриу түнегің сейлер қашан сарсаң бұл, ен жатқан Қазақстанай айығар күнің қашан бір. Жаңғыраққа нән жартас, көз жас жуып жағаны, кеттау Қазақ абайы, ақылия жүрі ұрпаққа әлемге тегіс таралып деген сол секілді мақтады. Абайдың құрметіне арналған кеште оқу орнының оқытушылары ақын шығармаларында арқау өткен мәселелерге тоқталды. Өлеңдерімен қатар қара сөздеріндегі көтерген адамгершілік сынды тақырыптарға кеңінен көңіл бөлінді. Философия ғылымының ұстаздары ғұлама көтерген мораль мәселелерін сөз қылса, заң ғылымының мамандары ақынның саяси құқықтық көзқарастары тақырыбында сыр шертті. Ал студенттер өз тарапынан Абайдың әндерін айтып, кейінде ғана жеткен күйлерін орындады. Бұл Абайды оқыған сайын, Абайды білген сайын, Абай туралы кішігірім осында іс-шаралар өткізген сайын
сол мына жас ұрпақты адамгершілікке, тәрбиелікке, өтірік айтпауға, үлкенді құрметтеуге, кішіге ізет көрсетуге, жалпы адам болуға, Абайдың тілімен айтқанда кірпіш болып бір қалануға, құр босқа күнін өткізбеуге және ұлттық құндылықты бойына сіңіруге дәріс береді. Жиында мұнымен қоса Абайдың әлемдік кеңістікте орны бар екендігін айқындайтын бейнеролик көрсетілді. Болашақ академиясының ұстаздары дәл осындай сабақтар арқылы студенттерге ақын шығармаларын жете түсінуіне жағдай жасамақ ниетте. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облысымызда әйелдер арасындағы сүт бездері ауруы алдыңғы орынға шықты. Осылай деп дабыл қаққан салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығының мамандары кезекті ілкімді шараларын ұйымдастырды. Нәзік жандылар мен балалардың денсаулықтарын алаңдаған мамандар жұртшылыққа ақпараттық танымдық парақшалар таратты. Акцияны өткізуге СПИДке қарсы күрес орталығының мамандары, медицина университетінің студенттерінен жасақталған еріктілер тобы да белсене атсалысты. Себебі мұндай шараларда жұрт ауру деңгейінің қаншалықты қауіпті екендігіне көз жеткізеді дейді мамандар. Сүт бездерін скринингтік тексерістен өткізу, отбасын жоспарлау, контрацепция әдісі және басқа да ақпараттар жазылған парақшаларды бүгін келушілерге тараттық. Статистикалық мәліметтер бойынша облысымызда әйелдер арасында сүт бездері ауруы ушығып тұр. Сондықтан да дер кезінде медициналық көмекке жүгінгендер бұл аурудан айығып кетулері әбден мүмкін. Және хабарымыздың соңында қаламыздың Google кітапханасында мамандықтар әлемінің картасы атты ақпараттық сабақ өткізілді. Шара аясында жоғары сынып оқушыларына түрлі кәсіптердің сан алуан қырлары түсіндірілді. Аталмыш дәріс мектеп түлектеріне болашақта мамандық таңдауларына көмек болмақ. Ақпараттық сабаққа Қарағанды облыстық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының мамандары мен техникалық білім беру мекемелерінің білікті ұстаздары қатысты. Шараның мақсаты оқушыларға мамандық таңдауда дұрыс бағдар беру. Себебі қоғамға қажетті кәсіп таңдай білу болашақта жұмыссыз қалмайтындықтың кепілі. Бұл ақпараттық сабақтың мақсаты кейінгі жас өспірімдерді, жас буындарды әртүрлі саладағы түрлі техникалық кәсіптік мамандықтармен таныстыра отырып, келешекте өз мамандығын дұрыс таңдай білуге жасауға шақырып, болашақта еліне, халқына адал қызмет етуге үндеу. Бүгінде облысымызда арнаулы орта білім беретін мекемелерде 700-ден астам студент оқиды. Сонымен қатар өндірістік тәжірибеден өтіп, білімдерін шыңдайды. Студенттерді жұмыспен қамту мақсатында Евротехсервис, 3 автотұрақ, МК Групп сынды үлкен мекемелермен келісім жасалған. Мектеп оқушылары аптасына бір рет келіп, оқытушылардан транспорттық мамандықтар бойынша тегін білім ала алады. Енді бүгінгі өткізіліп жатқан шараны біз қолдаймыз, бізге бұл өте бір үлкен көмек деп ойлаймыз. Өйткені бұл жаңағы жалғыз біздің мақсатымыз емес, ол біздің елбасымыздың алдымызға қойып отырған мақсаты, ол жаңағы жұмыс мамандықтарын дәрежесін көтеру деп. Сондықтан бүгін оқушылар келіп отыр, сол оқушылардың алдында біз өзіміздің колледж туралы атап өттік. Бүгінгі ашық сабақта оқушылар бірнеше кәсіптің ерекшеліктерімен таныс болды. Мектеп түлектеріне автомеханик, слесарь, дәнекерлеуші, аспаздық сынды мамандықтар жайында айтылды. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарының реті осындай болды. Қандай да бір қызықты ақпараттарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 нөміріне хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет, эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше.